Жамбыл облысында елес кезген ерекше елді мекен бар. Көшесінде адам көрінбейтін ауыл картадан да сызылған. Қазір 10 мың үйден 10 ақ үй қалған тұрғындардың тілегі ауыз су. Алайда атқарушы билік бұл ауылға ақша төлеудің амалы жоқ дейді. Өйткені болашағы жоқ ауыл тізіміне енген елді мекенге бюджеттен бақыр тиында төленбейді дейді. Кезінде әскери қалашық болған бұл жер қазір Мұзбел ауылдық округіне қарасты. Жұмыссыздықтан соң жұрт жаппай көшкенде Нұргүл әже жұртта қалған. Қазір 10 мың адам тұрған ауылда 10 шақты ғана үй қалған. Босаған мектеп, малқора, бау-бақшасы жайлауға айналған. Тек судан көмек болса екен дейді. Қалған ауыл, іштемесі жоқ ауыл. Действительно бізге жетіспейтін су мәселесі. Баяғыда бұлақтың суы ағып, мына есігіміздің алдында болған нәрсе ғой. Бүгінде болашағы жоқ ауыл тізіміне енген соң биліктің де бүйрегі бұрмайтын сыңайлы. Бірақ бұл ауыл қазба байлықтың дәл үстінде орналасқан. Қазақстан әлемде уран қорынан үштікке енсе, сол байлықтың бәрі осы таудың қойнауында. Ендігі жердегі үміт инвестор табылып ауылға қайта жан бітіруі екен. Таңда Қордай ауданында сол Мұзбелде ешқандай кәсіпорын жоқ. Уран тауып жатқан. Болашақта әрине ол жауап министрлік бар, жаңағы геолог разведка дейді. Егер ол жердің жаңа жер астын елдері пайдалы өнімдер жаңа табылып, зерделеніп, егер де бір кәсіпорындар, кәсіпкерлер келіп, соны біз тауып өндірсек деген ұсыныстар болса, біздің есік әрқашан ашық. Әзірге ауылдың ураны емес, желіне инвестор табылған. Қордай асуындағы мына жер қағар елдегі ең үлкен жел электр станциясы. Ел дәл асудағы осы жел бөлінген қаржыны ұшырып кетпесе болды деп әзілдейді. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.